Астанада Дарын мемлекеттік сыйлығының иегерлері марапатталды. Үздік деп танылған 19 лауреат диплом, төс белгі және қомақты сыйлыққа ие болды. Дарын сыйлығы жастарға ғылым, шығармашылық жетістігі, қоғамдық қызметі сондай-ақ спорттағы бағындырған белес үшін беріледі. Жалпы 340-тан астам үміткерден өтініш түскен, бұл өткен жылмен салыстырғанда 50%-ға артық. Мәдениет және ақпарат министрі Аида Балаеваның айтуынша, бұл сыйлық дарынды жастардың өміріне жаңа серпін әкеледі. Мемлекет басшысының соңғы жылдары жүргізіп жатқан ауқымды реформаларда осындай жастарымыздың ертең үшін жасалып отыр. Болашақ Қазақстанның әлемдік аренада шын мәнінде өркениетті, зиялы да зайырлы, озық ойлы болуына бірден бір кепілі де осы.